Karagandadagı Spask askeri oku-jattuğu poligonunda taktikalık mergender sayıs ötüp jatır. Halkaralık jarısqa 9 elden 60 askeri kelgen. Olar 7 gün içinde türlü tapsırmalardı orındaydı. Mında tek mergendik kana emes, şapşandık, tapkırlık, komandalık ruh sekildi kasettir de esepke alınadı. Sonmen 5 günün kortyndısı boyunca kay el alda keledi. Ona tilşimiz Ardak Asılhanovnan bileyik. Ок карша бораган орус алаңынан жаралы жауынгерди алып чыгуу мергендерге коюлган күрдөлү талаптын бири гана. Сарбазды алмаштыратын 80 келилик оор жашыкты 15 метрге дейин сүйрөп апаруу керек. Эң кыйыны сол аралыкта 23 нысананы жоюу кажет. Сонымен катар санаулуу секундта тарсаңылаудан тапанша менен ок атып 30 метр кашыктыктагы 18 нысанага дөп тийгизүү шарт. Мен энди бул тактикалык мергенге былтыргы жылы Ресей мемлекетинде биринчи рет катышкан болатым. Бул сол өз жеримде экинчи рет катышкан. Әрине өзгешелер бар. Бұл жерде бірінші айта кететін жаттығулар өте бөлек болды. Өзгеше Ресей мемлекетінің өзгеше залы биыл басқа мемлекетінде қарқындары жақсы мықты. Дайындалып келгендер көрініп отыр. Ал келесі кезеңде жауынгерлер жұп болып жарысты. Әртүрлі қашықтықтағы нысаналарды кезекпен атып түсіруі тиіс. Оның кейбірі жасырын орналасқан. Қатысушыларға 25 нысананы жою үшін тура 10 минут уақыт беріледі. Бірақ мергендердің барлығы бұл тапсырманы шамамен 2-3 минуттың ішінде орындап жатыр. Әзірге мүлт кеткендер жоқ. Жарысқа барлық 9 мемлекеттің командаларының да тыңғылықты дайындықпен келгені байқалып тұр. Дегенмен 7 түрлі жарыстың 4-теуінде әзірге Қазақстан құрамасы көш бастап келеді. Енді олардың себебі мен ойымша біріншіден ол біздің арнайы тәсілмен дайындауымыз. Өйткені біз ана жылдары бұл өткен сайыстарды көріп, қалай дайындауын білдік. Екіншіден біздің жабдықтарымыз, арнайы қару-жарақтарымыздың барлығы заманауи жоғары деңгейде болуы. Үшіншіден ең бастысы ойлайтыным, енді бізге бұл күш қуат беретін, намысымыз көтеретін бұл біздің туған жеріміз, біздің топырағымыз, біздің ауамыз. Жарысты сенбі күні дуэль эстафетасы түйіндейді. Мергендер үшін ең қиыны да сол болмақ дейді төрешілер. Ал нәтижесі тамыз айының 21 күні жарияланады. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпықар, Хабар 24, Қарағанды облысынан.